Бүгін Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев азаматтармен жеке мәселелері бойынша кездесу өткізді. Бұл жолға қабылдауға екі адам жазылған, бірі Айнагүл Тоқпамбетова. Мемлекеттік тұрғын үй қорынан берілген баспанасына жөндеу жүргізу жұмыстары бойынша келіпті. Айтуынша үйінің қабырғаларынан сылақтары құлап, шатыры бүлінген, Айнагүл жалғыз бастана 8 бала тәрбиелеп отыр. Алтын алқа иегері 2019 жылы Береке коттедж қалашығынан тұрғын үй алыпты. Облыс басшысы қала әкімшілігіне құжаттарын заңдастырып, жөндеу жұмыстарын жасауды тапсырды. Сізге без права устанавливающий документ құжатсыз үй бергенде сіздердің 1% кінәлеріңіз жоқ. Мына кісінің барлық документтерін алып, дұрыс договорды жасап, 7000 теңгесін беріңіздер, бұл кісі договорға отырғаннан бастап ақшасын төлейді. Ал сіздің үйіңіздің төбесі жөнде, ремонт жөнде, Ернат, өткенде тапсырма бердім. Августтың мәслихатында біз ақшаны бөлеміз, отопительный сезон басталғанға дейін. Сен үйлердің ремонтын жасайсың, Айнагүлдің үйін өткенде бар, бірнеше адамның үйінің ішінде осы кісінің үйі бар.